Алматыда ұлттың ұлы жазушысы Мұхтар Әуезовтің 120 жылдығына орай халықаралық ғылыми симпозиум басталды. Тұтқалы жиынның алғашқы күнде әлемнің әр қиырынан келген әдебиетшілер мен ғалымдар баяндама оқып, қазақ әдебиетінің өткен өнегесі мен кемел келешегін сөз етті. Олардың айтуынша, Абайдың әлемге танылуына Мұхтар Әуезовтің сіңірген еңбегі зор. Сондай-ақ, түркі әлемі де Абай мұрасына Әуезовтің Абай жолы эпопеясы арқылы терең бойлайды. Сондықтан қабырғалы қаламгердің еңбектері әлі де зерттеле бермек. Қазір заңғар жазушының шығармалары туралы зерттеулер 50 томнан асқан. Бұл елімізді рухани түлетіп, қазақ көркем сөз өнерінің алтын дәуірін мәңгілік мұраға айналдырды. Енді белді аудармашылар Мұхтар Әуезовтің басқа да туындыларын әлем тілдеріне тәржімалауды қолға алмақшы. Халық, қоғам ол кісінің шығармаларын жақсы біліп, және де бұл шынымен біздің болашаққа деген берік серігіміз деуге болады. Мұхтар Әуезовтің рухани сол мұрасы. Ал енді мына Абай жолы романы әрине бұл енді болашақ ғасырларға мына біздің бабаларымыз көшпенділердің өркениеті соның толығымен жазып, бұл қандай ғажап дүние болғанын соны жеткізе білген.